өзің үшін өмір сүру үшін өзге үшін еңбек ет. Өзі қандай болса, сөзі сондай. Жасы ұлғайған қарияның қарттығынан басқа өмір сүргендігі туралы дәлелі болмаса, одан өткен масқаралық жоқ. Түрлі-түрлі туамыз, теңесіп өлеміз. Үнсіз отыра алмас, сөйлеп те жартпас. Мейрамдатып 80 жыл өмір сүрген, ол ұзақ өмір сүрген жан емес, ол ұзақ өлген адам. Тобыр ең нашар сот. Жетер жерін анықтамаған кісіге жел қай жақтан соқса да бақыттас бола алмайды. Өмірге келген бірінші сағаттың өміріңді қысқартады. Құдайдың ісін қарашы, біздің жанымызды кез келген ала алады, бірақ ешкім өлімнен құтқара алмайды. Есте ізгі істерге қарағанда реніш ұзақ сақталады, ізгілік тез ұмытылады, ал реніш өкпе есте тайға таңба басқандай тұрып алады. Ұсақ қателіктерден ірі кемшіліктерге өту қиын емес. Екі жүздіге көрсетілген сенім оған опасыздық етуге мүмкіндік береді. Ұлы істерге талаптанып, жолы болмағандардың өзін құрметтей біл. Егер әрі қарай өсу болмаса, батар күнде алыс емес. Жек көрушіліктен қатты қорқатын адам басқара да алмайды. Нашар өнім алғаннан кейін де себу керек. Кеме қай портқа баратын білмесе, желі оңынан тұрмайды. Маған белгілі бір мағынада құл емес адамды көрсетші. Кімнің ісі жүріп тұрса, достары мың, қиналысқа түссе, айналасы шөл. Егер кітапты оқи қалсаң, оқыған нәрсеңнің негізгі ойын көңілге тоқи біл. Ғасыр жасасаң да ғасыр бойы қалай өмір сүру керектігін үйрен. Біреуге бірдеңе айтпас бұрын оны әуелі өзіңе айтып ал. Жақсылыққа үлгі көрсетіп жетпесе, уағыз айтумен жету қиын. Маскүнемдік өз еркіңмен ақылдан алжасу. Әлі де болса белгісіз бір деңгейлер қалып тұрғанда ұдайы оқып үйрену керек болмақ. Ер дұрыс пайдалана білсеңіз, өмір ол айтарлықтай ұзаққа созылатын нәрсе. Жақсылыққа құр сөз арқылы шақырып, ынтықтыру мүмкін емес. Адамның табиғаты сол. Кез келген нәрседе үлгіні қажет етеді. Жазылудың ең негізгі шартының бірі жазылуға деген құлшыныстың болуы. Егер сіздің іс-әрекетіңізде жазылуға деген құлшыныс болмаса, нағыз дәрігердің күш-жігері нәтиже беру екіталай. Егер кеме қай портқа барарын білмесе, оған ешбір жел қуалап соқпайды. Өзін басқара алмайтын адам құл. Азғантай дүниесі бар адам кедей емес, көп дүние қалайтын адам кедей. Жастықтың қалай өтіп жатқанын ешкім де аңғармайды, ал өтіп кеткен сезгенде әркім аһ ұрады. Өмір ұзақтығымен өлшенбейді, мазмұнымен өлшенеді. Кітаптардың саны емес, оның сапалысы, жақсысы пайда келтіреді. Мұны көбі біледі, мойындайды, бірақ өздері амал етпейді. Ерлік дегеніміз үрейді жирене жек көру. Ол бізге төнген қауіп-қатерлерді мансұқ етеді. Оларды шайқасқа шақырып күйретеді. Достық сенімсіздік басталған жерде бітеді. Басқаларды үйрете жүріп, біз өзіміз үйренеміз. Бәрінен күшті адам өзіне өзі ие болатын адам.